Облыс мұғалімдері қос бірдей ұлттық ойын түрінен ашық турнирде бақ сынап жатыр. Асық атудан 7 команда, ал 5 асық бойынша 6 команда өзара бәсекеге түседі. Негізгі мақсат ұстаздар арасында салауатты өмір салтын қалыптастырып, олардың спортқа деген қызығушылығын арттыру. Республика күніне орай ұйымдастырылған шара туралы әріптесім Мөлдір Батырбай тарқатып айтады. Елімізде Республика партиясының қолдауымен 10-20 қазан аралығында ересектер арасында асық атудан аймақтық турнир басталды. Жарыстың іріктеу кезеңі бойынша әр өңірден үздік шыққан 2 спортшы республикалық турнирге жолдама алады. Ақтық кезең 25 қазан күні Елордада өтеді. Финалда жеңімпаз атанған қатысушы темір тұлпарға ие болады. Үлкен финал турнирін біздің Республика партиясының қолдауымен үлкен бәйгелер тігіліп жатыр. Мысалға, бірінші орынға автокөлік тігілген. Енді біздің ұлттық өзіміздің ойындарымызды дамыту, біздің ұлттық құндылықтарымызды дамыту біздің партиямыздың басты міндеттерінің бірі. Бағдарламасындағы осы бағытта қазіргі таңда Маңғыстау облысында турнир ұйымдастырылып жатыр. Асық атуға келген мектеп мұғалімдері бұған дейін басқа да спорттық сайыстарда жүлдегер атанған. Бұрын асық ату турнирлеріне шәкірттерін дайындаса, бұл жолы өздері бақ сынап жатыр. 2023 жылдан бастап шәкірттерімді дайындап бастаған ұлттық мектеп лигасына. Аудандық, облыстық, республикалық кезеңдерде ұттым. 2 рет республикалық кезең ұттым. Қазақстан чемпионатын ұттық балдармен, шәкірттермен өзімнің. Жарыс керемет. Енді мұғалімдер арасында алғаш рет болғаннан кейін өзіміз алғаш рет ойнап тұрғаннан кейін қызық болып отыр. Сондай-ақ мұғалімдер 5 асық ойыны бойынша қабілетін көрсетеді. Олар шеберліктеріне қарай үздік ойынша сұрмерген белсенді қатысқан үшін, жеңіске деген жігер үшін номинациялармен марапатталады. Ойыншыларға барлығы 19 диплом мен 15 медаль табысталады. Қазақстан мұғалімдер спартакиадасының бұл 5-ші рет өтіп отыр республикада. Бізде кезеңменен бірінші аудандық қалалық кезеңдері, одан кейін облыстық кезеңі, содан жеңімпаз атанғандардан іріктеліп республикаға қатысады. Қазіргі кездегі негізгі дамып келе жатқан спорт түрлері осы. Бұрында тек қана 9-құмалақ еді. Қазір асық ату мен 5 асықтың өзі 2-3 жыл болды негізі енгізілгеніне. Қазір толық Ақтау қаласы да бар, Өзен қаласы да бар, басқа Мұнайлы түгел қатысып жатыр. Бұл қуантатын жағдай. Нағыз ойыншыны мықтыны саралап жатыр. Қазір осы ойын үстік келіп жатыр. Ойын өте әділді, тартыста болып жатыр. Айта кетейік, көшпенділердің асық спорты халықаралық федерациясы құрылған жарты жылдың ішінде 14 елде тұрақты ұйым ашылды. Енді 2 жылда бір рет әлем чемпионаты өткізіліп тұратын болады. Алғашқысы биыл ұйымдастырылып, оған 14 елдің өкілдері қатысты. Мөлдір Батырбай, Амангелді Тұрахмет, Дидар.